Бір шөп бар арқада киік оты, иіскесең лапылдайды көңіл оты. Жарықтық киік отай деп айтушы еді марқұм нағашы әжем. Арқада киік оты аса қадірлі шөп. Киік оты дәрі болмайтын дерттің түрі кемде-кем. Қаны тасыған адам киік оты шайын демдеп ішсе, бірден қан қысымы қалпына келеді. Ас қорыту жүйесіне де баппен бұқтырылған киік оты шайы мыңда бір ем. Тері ауруымен ауыратындар киік отының буына түссе, құлан таза айырғады. Белсіз қалған еркек, төсектен суыған әйел адам киік отының қымызын құрғатпай ішсе, құштарлығы оянып, құмары қайта қозады. Киік оты көп жылдық дәрілік шөп. Гүлдері майда, сыпырғы тәрізденіп жиылған қызыл күлгін түсті болып келеді. Құрамында иілік заттар, эфир